Бүгін облыс әкімі Асқар Мырзахметов 2018 жылдың қорытынсы бойынша салалық басқармаларды жекелей тыңдауды бастады. Алдымен облыс әкімдігінің діністері және тілдерді дамыту басқармаларының жұмыстары қаралған есепті жиынға 60 басқарманың мамандары мен аудан әкімінің орынбасарлары да қатысты. Өз кезегінде өңір башысы діннің ұрпақ тәрбиесіндегі маңыздылығын айрықша атап өтіп, ертең ел тұтқасы болар бүгінгі өрендерге имандылық пен білімді дұрыс сіңіру арқылы қоғамдағы әділетсіздіктер мен арсыздықтарды айтарлықтай азайтуға болатынын жеткізді. Сонымен қатар облыстық тілдерді дамыту басқармасының да өткен жылғы атқарған жұмыстары сараланып, нақты тапсырмалар жүктелді. Жамбыл облысындағы діни ахуалдың жай-күйі мен дін саласындағы мемлекеттік саясатты іске асыру бойынша дін істері басқармасының басшысы Жангелді Омаров баяндады. Оның айтуынша, былтыр жыл басында жасалған облыс әкімі мен қала және аудан әкімдер арасындағы басқармаға тиесілі екі индикаторлық көрсеткіштер толығымен орындалған. Сондай-ақ, басқосуда 2018 жылдың мамыр айында өңір басшысының төрағалығымен өткізілген кеңестің хаттамасына сәйкес берілген тапсырмалардың орындалу барысы талқыланды. Басқарманың мәліметіне сүйенсек, өткен жылы Нұр Мүбәрак университетінің оқытушылар құрамының қатысуымен өңірдегі 100 имамға арналған екі апталық оқыту курсы ұйымдастырылған. Бұған дейін имамы болмаған облыстағы 16 мешіттің де мәселесі толығымен шешіліп, діни қызметшілермен қамтылған. Мектептердегі зайырлылық және дінтану негіздері пәнінен сабақ беретін барлық мұғалімдер арнайы курстан өткен. Сонымен қатар пәнді меңгеру деңгейін анықтау үшін 450 мұғалім 16127 оқушының қатысуымен тестілеу де жүргізілген. Әйтсе де шешімін таппаған мәселелерді жоқ емес. Атап айтсақ, 23 хаттамалық тапсырманың 14-ті шешімін тапса, қалғаны орындалмаған болып шықты. Өңірдегі жекеменшік иелігіндегі мешіттердің ғимараттары мен жер телімдерін Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының меншігіне өткізу мәселесі толығымен шешімін таппаған. 19 мешіттің құжаттары рәсімделуде десек, 4 мешітті Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының меншігіне өткізуге кедергілер туындауда. Шетелде діни білім алып жатқан 26 азаматтың 10-ы сенімді, 16-сы күмәнді оқу орында оқып жатыр. Асқар Мырзахметов оқыту курсы мен мектептегі зайырлық және дінтану негіздері пәнінің тақырыптарын толықтырып, нақтылауға басқарманың атсалысу керектігін ескертті. Сондай-ақ, жекеменшіктегі мешіттерде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының меншігіне өткізуде тиянақты жұмыстар жүргізуді тапсырды. Біздің діни басқармасының тарапынан жаңағы мемлекеттік тұжырымдама бар. Дін саласындағы 10 индикатор толығымен орындалған. Бұнымен қоса облыс әкімінің хаттамалық тапсырмалары бар. Бұл қазір бізге берілген хаттамалық тапсырманың саны 25. Сол 25-тің қазіргісі 10-сы толығымен орындалып, қалып отырған бізде қазір орындалмай отырған 7. Бұл 7 себебі аудандардағы, яғни жекеменшік иеліктегі мешіттерді облыстық мұсылмандар діни бірлестігінің соның құрамына өткізу мәселесі. Сондықтан да бүгінгі жиналыста айтылған мәселелер осы сын тұрғыдан айтылған мәселелер. Сондықтан алдағы уақытта бұл мәселе шешім табатын болады. Бұған бүгін тапсырмалар берілді, орынды мәселелер. Сондықтан ойлаймын, бұл жаңағы мерзімдер белгіленді. Осы наурыз айы көлемінде соған дейін осы шешім табатын болады. Ал аймақтағы тілдерді дамыту басқармасы мен облыс әкімдігімен белгіленген түйінді нысаналы индикаторлардың барлығы өткен жылы түгелімен орындалған. Мемлекеттік тілдік саясатты насихаттау жұмысы тиісті деңгейде жүргізілген. Ең бастысы, облыста ономастикаға қатысты түйткілді жайттар түбегейлі шешіліпті. Лайықты жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде біздің өңірдегі мағынасы ескірген атаулар толығымен жойылып отыр. Тіл мәдениетінің деңгейін арттыру бағытында да жасалған тірліктер аз емес. Басқарма басшысының айтуынша, 90 сайын аудандар мен Тараз қаласында әр бағытта меже қойылып, олардың орындалу барысы басқарма тарапынан қатаң қадағаланып отырған. Латын графикасына негізделген қазақ тілі әліппен түсіндіруге бағытталған іс-шараларға тартылған халықтың саны 150 мың. Аталмыш саладағы өзекті болып отырғаны, қазақ тіліне танауын шүйіре қарайтын кәсіпкерлермен жұмысты жандандыру керек. Қонақ үйлер, мейрамханаларда тіл заңдылығының сақтала бермейтіндігі қынжылтады. Ендігі кезекте тілдерді дамыту басқармасы бұл мәселені де алғашқы жарты жылдықта шешуге күш салатындығын жеткізді. Ол үшін құзырлы мекемелермен, атқарушы органдармен және кәсіпкерлік палатасымен бірлескен жұмыс жоспары жасақталуы мүмкін. Облыс әкімі басқарма тарапынан атқарылған жұмыстардың аз еместігін жеткізе отырып, бірқатар мәселелерге де мән беру керектігін атап өтті. Оның ішінде мектептердегі қазақ тілі мұғалімдерінің сабақ беру деңгейін білу маңызды. Облыс әкімінің хаттамалық тапсырмаларының орындалуы негізінде мынау аномастика саласына қатысты көрнекі ақпараттарды пайдалану дәрежесі, олардағы тіл сауаттылығы осы мәселеге ерекше назар аударды. Облыс әкімі қазір
тапсырма берді. Жалпы мынау тілдің мәртебесін, қазақ тілінің мәртебесін көтеру үшін бір ерекше жобалар дайындау. Тілді насихаттап жүрген, шын мәнісінде тілдің жанашыры болған азаматтарды мынау марапаттау мәселесіне де назар аударды. Сонымен қатар тіл мәселесі ең бірінші облыстағы қазақ тілі әдебиеті пәні мұғалімдерінің деңгейіне байланысты деді. Сондықтан да осы бағытта мұғалімдердің деңгейін анықтау бағытында жұмыс жүргізуді қоса тапсырды. Тілге деген қызығушылықты арттыру мақсатында жүргізіліп жатқан жұмыстар жетерлік, алайда оның нәтижесі қандай деген сауалға талдау жасау қажет деді әкім. Аймақ басшысы сонымен қатар назарға алынуы тиіс бірқатар хаттамалық тапсырмаларды жүктеді. Айгүл Тілеуханқызы, Марат Таубаев, жаңалықтар қызметі.